Осы ма сендердің супергеройларың? Бізден 10 байт аяқ жеді ғой. Несі супергерой олардың? Айтпа братан, бұчыттарын шығардық қой. Мәмін шайны деген тәтті, кәдімгі есі аңқып тұр ғой. Айналайын, шырағын берсеші сол шайынан бізге. Бәріміз шекті, бастайын ауырып кетті ғой. Ой апа, қойыңызды бір шайды бір әңгіме қалдырып, одан да мынау қожын үлкізуге рахмет айтықты, соның арқасында біз супергеройларды жеңдік. Рас-рас келсеме, осы қожын үлкізуң арқасында біз өзіміздің авторитетімізді көтеріп алдық қой. Базар жоқ, қожын үлкізу қорықпайды екенсің ешкімнен. Егер сен болмасаң бар ғой, біз мектепте жүруші едік ана супергеройларға іштен дейілмей. Бұл әлі басы ғана. Егер тағы оларды көретін болсам, кімді көрем, соны сразу сындырам на месте. Қарамай мен кім болса да. Айтпақшы братан, сенен баядан сұрайын деп жүргім, сені барлығы кожаны лицо дейді ғой. Соны неге? Сонда неге солай айтады сені? Мен де сұрайын деп жүргім, соны бар ғой. Кожаны лицо дегенге сенде барлығымыздың бетіміз кожанды ғой. Жоқ, ол сендерде ол адамның кожасы ғой. А менде ол натуральный кожа. Натуральный дейді? О, братан, сонда қандай болған ол? Туфли, етік, ботинка ма? Бірақ менде нормальный кожа, андай турецкий. Андай ма, братан, андай бүйтіп зажигалкамен бүйтіп жаққан кезде андай бүйтіп жанбайтын кожа ма? Ол өтірік қой, анау базардағы продавецтер көрсетеді. Жанып кетеді ол кожа по-любому. Ұстап тұрсаң бар ғой, любой кожа жанады. Сен түріне қарасаң бір 3-4 рет уже бетін жаққан сияқтысың ғой. Ой апа, қайдаға 3-4 рет ол, қайда бір 30-40 рет жанып кеткен шығар бетім уже. Брат, сонда сен бетін лакированный болса, сонда сен лакированный кожаны лицо боласың ба не? Болды, мә, сендер үндемеген сайын кәдімгідей маған приколдың приколын тығып жатсыңдар ғой. Болды, жетеді, приколдың астына алып қойдық қой кәдімгідей. Өзіңмен арыстым, бойында таныстым. Жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Мынау машинаға не болған қайттан, жота тартпай қапты ғой. Қазір капотты ашып қарайық не болатқан. Так, қазір мынау қайттан майы ақ кетті ғой. Так, ана жерін қысып жіберу керек болтын. Қазір мәмене кілт жоқ қой, мә кілт үйде қалып қойды ғой. Қазір мына жігіттерден сұрап көруге. Жігіттер, 12-ке кілт бар ма? Ой ата, қандай кілт? Ана есіктің кілті ма? Жоқ, сен басының кілті. Ойбай, мына жастар қазір дым білмейді. Жарайды, мына машина мына жерде тұра берсе ештеңе етпейтін шығар. Әйтеуір жүріп тұр ғой, жүріп тұрса болды енді, жетеді енді. Жігіттер, ана машина мына ішке қарай кірісіп қойшы. Қазір кім біледі мына жерде бір танымайтын біреуге тиісіп жүрсе машинаға. Ата, мына машинаға кім тиіседі, мына жерге кіруге болмайды, мына жер частная территория. Балам, сонда мен 45-ші жылдар кім үшін соғыстым? Мен осы жер үшін соғысқам, сонда мен өз жеріме кіре алмаймын ба не? Ой ата, жарайды, бастамай ақ қойыңызшы, кіре беріңіз, кіріңізші. Міне балам, баяғыдан солай айтпайсың ба? 45-ші жылы соғысқа қатысын деп бере салғансың ғой. Қайдағы 45-ші жылы, вообще тумағанда ғой мен ол кезде. Мә, отырыстарың жайлы ғой, ай. Шай ішіп отырсыңдар ғой, мен шақырмайсыңдар ә? Ата, өзі келіп қалдыңыз ба не? Мә, қайдан білейін, кеше сіз болған жоқсыз ғой, біз супергеройларды ұстаған кезде. Енді мен бір басқа шаруам да бар шығар, ай. Ешқайсысын орын бермейсіңдер ме аталарына? Осы отырасыңдар ма? Не бәрі, автобуста да осы, мына жерде де осы, қашан отырамын мен? Ой ата, міне отырыңызшы, сіз үшін. Міне нағыз жігіт, тәрбие көрген бала. Шал, сен қайда болдың кеше, біз барлығымыз қиналып ана супергеройларды ұстап жүрсек, сен бет алып өз бетіңмен жоқсың ғой. Енді үйді кім қарайды? Сен жоқсың, қаншама адамдар мені іздеп келатыр. Гренни ата қайда деп, солардың бәрін кім қорқытады? Мен қорқытам әрине. Ой, Гренни ата, сосын сөйлесіңіздерші, осы бір жиналсақ сіздердің әңгімеңізді тыңдап отырамыз, басқа бір әңгіме жоқтай. Қаншама әңгімеңді көріп қой бізге әлі. Мен 45-ші жылы кім үшін соғыстым? Сен үшін соғыстым. Ой ата, жарайды, болды. Жігіттер, не істеп жатсыңдар? Жындысыңдар ма? Қайда жүрсіңдер? Чота ме, өрмекші адам, не болды? Тыныштық па, шаршап қапсың ғой? Көп түсің ғой, тренировка жасап отырық қой. Не болды, өзің чота, сен жоғалып кеттің ғой? Қайда болдың? Давай айта бер, не әңгіме, не қызық, не жаңалық болып жатыр? Бізде осы тренировка. Жігіттер, қайда тренировка? Сендер өз беттеріңмен лағып жүрсіңдер ғой? Мені хорлар тауып сабап тастады ғой, сендер не білесіңдер? Хорлар сыныбы ма?
Братан, не болды, айта бере, қашан болды ол, Ей, дану, братан, ұрып тастады мәне. Дану, бару керек қоларға, бару керек қо. Білмеймін ғой жігіттері, жалғыз өзім отырған ғой полияда. Мә, сол кезде артынан келеді оғанар көші талпамен, мә, не істерімді білмей қалам ғой. Сөйтіп бәрі жабыл бұрып кетті, сосын мен алып кетті өздерімен. Сосын кешірім сұратты анамнау, в общем. Братан, аналарын құтырайын депті ғой кәдімгі де. Жүріңдер, бұлай отыра берген болмайды. Барып іздей көрді, тауып алайық, осы қалады ғой по-любому. Братан, темірадан дұрыс айтады. Давай барлық супергеройларды жинайық та, достойно барайық та аналарға. Достар, осында видеолар көп шығу үшін бар болғаны лайк басып, Sega KZ каналына тіркелу керек. Болды досым, ал әрі қарай көрейік. Мына қыз әдемі екен да, мәні. Мына кім еді, ақырын жүрмей ма? Братан, көрдің ба? Анау крик сияқты ғой. Маған да солай көрініп бар ғой негізі. Қазір артқа қарай беріп көрейінші, анау крик па өзі? Мына сол ғой. Ассалаумағалейкум, крик. Чо там, қалайсың? Кедергі жасамаңдаршы, сөйлесіп отырмын телефонмен. Тиха. Мә, түсінбедім, мынауын вообще ұқпайды ғой. Соны айтам, крик, мен саған айтып отырмын. Туй, тиха, телефонмен сөйлесіп отырмын деймін. Тиха болса, нәсаған тиха, осылай ұйықтай бер осы жерде. Мә, мыналарын құтырып кетті ғой кәдімгі. Жігіттер, давайте, все, делайте. Жігіттер, көтеріп мында отырғызып қойындашы, сөйлесек анамен. Ақырын ұрмайсыңдар ма, кішкене ақырын ұрмайсыңдар ма? Туй, мә, терлеп кетті ғой, мә, қышынып жатырмын еще. 10 күн болды жұмбалы, терлеп сасып мына қалың киімде. Кім придумап жеткен осыны? Жазда қалай жүрдің мен? Крик, біз саған тиіспейміз. Тек қана анау Пеннивайз бен кожаный лицоның қайда екенін айтып берші бізге. Братан, своих не сдают, но я сдам. Короче, анау бір база бар еді, бір атын ұмытып тұрмын, қандай еді анау? Анау циркте выступать ететіндер не деуші еді? Циркте? Клоун ба? Сол ана клоундар базасы ғой, короче, анау неде жақта орналасқан анау. Пляж бар ғой, пляж. Сол жерде сол маңайында шетке қарай ғой, короче. Болды, крик, келіскендей, саған біз тиіспейміз, давай боссын. Жігіттер, бір байқаңдар, олардың айтпақшы автоматтары бар еще. Соны біліп жүріңдер, дайындалып барыңдар ес че. Мә, сен кәдімгідей көмектесіп кеттің ғой бізге. Сразу біздің командаға кіріп алсайшы. Жоқ, керек емес. Бірақ сен неге кірсең қалай болады екен, а? Ойнап айтам. Керек емес. Жарайды, крик, рахмет, жігіттер, давайте отырыңдар, кеттік, барайық тезірек, уақыт алмай. Айтпақшы, Росомаха звондап, адамдар дайындап қой деп айту керек еді, барлығын жинасын қазір. Мынауың ғой сіз звондап отқан тағы. Өрмекші адам ба? Алло. Ассалаумағалейкум. Да, тыңдап тұрмын. Росомаха, короче, адамдарды жина, барлық супергеройларды жина, жарай ма? Қазір келеміз, барлығымыз бірге жиналайық та, ана хоррорларға барайық, біз білеміз олардың қайда екенін. Все, брат, все, айтсам болды ғой, бәрін чики-пуки қылдырамыз ғой. Жігіттер, мен сендерге сыйлығым бар. Біз осы супергероялармен қырылысып жүріп, соғысып жүріп, жаңа жылды ұмытып кетпейік. Жаңа 2022 жыл. Сондықтан мен Аяз атадан шақырдым сендерге арнайы. Балалар, деп айтайын десем, чота сендердің түрлеріне қарасам, өзіне кемпір шалсыңдар ма? Жарайды, бола берсін. Қалдарың қалай? Ал, келе жатқан жаңа жылдарың құтты болсын. Отырыңдар. Давайте, барлығын отырыңдар. Не қалайсыңдар? Соның барлығын аязатқа айтыңдар. Ал, бір-бірлеп айта беріңдер. Жаңа 2022 жылы не керек сендерге? Аязата, анау мен мәштем тартпай жүр. Соның себебін табылмай жүрмін. Соның себебін тауып беретін адам айтшы маған. Грэнни ата, сізге кішкене анау катушкасын ауыстыру керек қой машинаның. Майын ауыстыру керек, жүре бересіз ғой, дымсыз істемей. Конечно, ұстатын машина емес бұл. Аяз ата, мектептегі журналдағы бағам дұрыстап бере аласыз ба? Менде барлығы 2 болып кеткен ғой ана жерде. Соның барлығы 5 болсыншы. Жарайды, балақа, жарайды. Мектепке барғанда журналды қарарсың. Сол жерде барлығы 5 болып тұрады. Ал менің кезегімде кепті ғой, айтатын. Супергеройлар вообще жойылып кетсінші.
болмасынш бізді мектепте вообще. Мынау енді болмайды енді, кешір енді. Ол супергеройларды жойып жүру мүмкін емес. Олар өте мықты. Қалай мықты түсінбедім мен. Сен кімсің өзі, аяз атасың ба? Тілектер орындасайш, орында алмайтын не деген аяз атасың? Сен бе әкеге мынаны? Не мынау аяз ата ма? Оған бар ғой, мен қазір көрсетем. Нәсіған аяз ата. Ойбай, кетей, мынау не псих па? Бір бәле ғой мынау, кетей. Қума артында не жындысың ба? Бергеле аяз ата, мен саған көрсетем қазір. Кіме, не саған? Супергеройларды қорғаштайсың ба сен? Болды, жат осылай. Опана, барлығын жиналыпсыңдар ғой, мен баяда болса жиналмайсыңдар ма? Джеки, қалайсыңдар? Нағы супергеройлар жиналды ғой, Росомаха, красавчик, барлығын жинапсың ғой сразу. Өрмекші адам, братан, сен үшін ғой. Какие люди в Голливуде, Черная пантера, антивеном, веном, базар жоқ. Жігіттер барлығын көмектесуге келдіңдер ма не? Ана жақта кім тұрет? Джокердің өзі тұр ғой. Саған келмегенде кімге келем енді, братан? Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын елімізде, дейсің ғой. Дұрыс жігіттер, барыңыз осылай бірлесіп жиналып отырайық. Давайте, кеттіге. Жігіттер, отыра беріңдер, қазір өзім барып сөйлесіп келемін. Дым ойындамаңдар. Аттар кім еді арына? Ассалаумалейкум жігіттер. Мен короче анау страшно-страшнаның бірі деп жүрмін ғой, анау Пеннивайз, кожаное лицо, Чаки деген сияқты. В общем, кімдер? Джо, олар мында жоқ. Әрі қарай кете бер, мына жерге кіруге болмайды, вход запрещен. Солай ма? Тогда я прошу прощения. Жарайды жігіттер, қазір мынаған көрсетемін. Жігіттер, машинаны былай ұзыннан қойыңдар, жарай ма? Ұзыннан қойыңдар, қазір менде план бар, кеттік, давайте. Жігіттер, міне сол уақыт келді. Біздің хоррор сыныбын жеңетін уақыт келді. Көрдіңдер ғой, ана клоундардың барлықтарында автоматтар бар. Сондықтан міне сендерге автомат беріп қойдым. Бітіп қалсам мына жерге келіп аласыңдар, машинада бар. Жігіттер, қорықпаңдар, ең бастысы ол жүрек. Барлығымыз сенік, біз жеңеміз оларды. Мен сенем оған. Жігіттер, давайте алға. Алға. Жігіттер, давайте кеттік. Көрсетейік оларға супергерой күшін, кеттік. Жігіттер, граната. Не істеді ана, кетіп тұрыңдар.
Өрмекші адам, кеттік, артынан жүріп отыр, кеттік. Е, чорная пантера, красавчиге базары жоқ. Мына автомат базар жоқ екен, мына АК-47 бе? Кәдім сен көрсетеме, бергеле немене сене, нәр саған, нәр! Ана кожаное лицо, Пеннивайз, Грэнни, кукла Чаки дегендер қайда е? Сендер мықты кенсіндер, бірақ бізді осы жолы ұста алмадыңдар. Ха-ха, давайте көріскенше. Мә, бұрадай, база жоқ, сен бас істейді екен, бұра осан басын қалай жетті. Супергеройлар кожаны лицо базасының түгін қалдырмады. Барлық адамдарын өлтіріп тастады. Бірақ кожаны лицо өз достарымен қашып кетіп үлгірді. Сондықтан ол бір күні қайтадан оралуы мүмкін. Қашан оралатынын, кімдерме оралатынын көру үшін осы видеоға лайк басып, комментарий жазып, Сега.кз каналына тіркелуді ұмытпаймыз достар. Ал, аман сау болыңыздар.